сәлеметсіздер ме қазір сіздермен мына екі айнымалысы бар теңдеулер жүйесін шығаратын боламыз жалпы әрбір теңдеулер жүйесін шығаруға арналған өзіндік бір тиімді тәсілдер болады екен мысалы бұл жерден қарасаңыздар x пен y орнын ауыстыратын болсаңыздар яғни Fx икс бұл F игрек қа тең болса яғни x тің орнына y игректің орнына x қойсаңыз бәрібір бастапқы теңдеулердің өзі шығатын болса онда ол симметриялы теңдеулер жүйесі деп аталады екен енді бұны бұл есепті шығару үшін симметриялы теңдеулер жүйесін шығарудың арнайы бір тәсілі бұл қосындысын а ал көбейтіндісін бір б деп белгілеу арқылы жасалады екен олай болса квадраттардың қосындысын мен қазір қалай жассам болады яғни ол X вд икс қосу квадраты бұл жерден екі X игрек шығады бастапқы X шығу үшін онда бұдан икс игректі азайтып тастайды екенбіз ал енді келесі екінші теңдеуден көріп отырғандарыңызды X қосу игрек көбейту x игрек тең екі дейді енді X қосу игректің орнына мен енді а ны апарып қояйын сонда бұдан бізде қазір міне а ның квадраты азайтылған б тең төрт деген шығады екен ал келесі X қосу игрек дегеніміз а ға тең болса а қосылған б екіге тең екен олай болса осы екі теңдеуді бір біріне қосып жіберетін болсақ сонда а квадрат қосылған а тең алты деген шығады екен яғни бұл а квадрат қосу алты минус а а квадрат қосу а минус алты тең 0 деген аға қатысты мынадай квадраттық теңдеуге келдік енді аның ның мәнін табу үшін сонда бұл а қосылған үш келесі а азайтылған екі тең нөл деп былай көбейткішке жіктей салдық сонымен а ның мәні минус үшке тең екен немесе аның ның мәні екіге тең болады екен міне көріп отырғандарыңыздай біз аның ның мәнін таптық ал енді бізге келесі б ның мәнін табу керек қой онда мында жазып қоямын бірінші жағдай Аның мәні минус үшке тең болатын болса онда б ның мәнін табу үшін ә, бұл жерге апарып қоя сонда б ның мәні беске тең екендігін көреміз яғни а мәні минус үш б ның мәні беске тең деген сөз онда ол бізде мынадай теңдеу шығады деген сөз x плюс y тең минус үш келесі x көбейтілген y ол тең болады ә, беске сонымен игректі ә, өрнектеп алатын болсақ бұдан y-те отырғанымыз бізде минус 3, минус x екен, апарбен y-тің орнына қойатын болсақ, минус 3, x азайтылған, ә, x-тің квадраты тен 5 деген шығады екен, сонымен біз қазір міне, x квадрат қосылған 3x, келесі қосылған 5, тен 0 деген мұнады квадраттық тенге өйкелдік. Бұл жерден назар адырып қарасаңыздар, дискриминанты 0-ден күші, яғни бұның нақты түбірі жоқ екен. Ал енді екінші жағдай аның мәні 2-ге тең болса, онда b-нің мәні табатын болсақ, b мәні 0-ге тең екен. Сонда Аның мәні 2, b-нің мәні 0-ге тең болады деген сөз x қосылған y-нің мәні 2-ге тең. Ал x көбейтілген y-нің мәні 0-ге тең деген сөз. Енді y-ті орнектеп алып орнына қоятын болсақ, сонда бұдан бізде y 2 x екен. Сонда мен 2 x көбейтілген x, x 0 деген шығады. Бұдан бізде x 2 және x 0 деген шығады екен олай болса егер х-тің мәні 2-ке тең болатын болса, y-тің мәнін табатын болсақ, y-тің мәні 0-ге тең екендігі шығады. Егер x-тің мәні 0-ге тең болса, онда y-тің мәні 2-ге тең екендігі шығады. Бұлай болса, жауабын жазайық. Сонда мына берілген есептің жауабын таптық. Бұның жауабы міне, бірінші парамен жазады ғой, яғни бұл координатал. 2-де 0. Бірінші x, содан кейін y жазылады. Келесісі 0-де 2 деген нүкте екен. 0-де 2 сонымен міне мына берілген теңдеулер жүйесін шығардық жалпы бұл көріп отырғандарыңыздай симметриялы теңдеулер жүйесі деп аталады екен